Adam's Question. Жалпы өзіңіз сурет өнеріне қандай құндылық деп қарайсыз? Сурет салу оның бірінші белгісі ол еркіндіктің көрінісі. Үйдің жағдайы төмендеу, саған артық беретін тиынымыз жоқ. Ташкент жақын жерде төңірегінде ағайындар бар. Мен енді бір ерекше суретші болдым деп ойламаймын. Сол дәрігердің 5-6 жасар қызы қайтыс болады. Содан ешкім бармай қойды. Өзінің қызының өмірін сақтай алмады. Бейшара қазақ не қыласын айтады да. Кеңес үкіметі кезінде біз енді қатты қазақтар жаңағы таяқ жеп қалдық. Мен 1 жыл жындыханада істедім. Сонда әкем өзінің ілімін, білімін, өнерін балаларым үшін деп қиды. Мен Сәбит Мұқановтың немересімен сөйлестім, таза орыс мысалы. Сәбит Мұқанов бала мен немерем қазақша сөйлемесін деп ойлаған жоқ қой. Алматыда 2-ші қазақ мектебін Шонас Маханұлы ашты да. Қалай ашты? Қай жылы? Ол 87 жылы. 87 жылы мультипликатор. Сол Қайрат Түртін үртті. Шашып тастады. Кәдімгі ана ойын. Сен қалай сол бір ойынға бала осыны тағдырын шешем дедім. Біз енді қазы-қарта жеп, талқан жеп өскен жоқпыз. Мен училищеде қыздар, осы қыздар жаңағы зимой лето цветом деп айтқан да жаңағы сабақпен тәрбиеледі. Еркін болған кезде сабақ тексермейді мысалы да. Мысалы менің әкем Рембрандт сатып алады. Ол 18 сом тұрады. Бірақ білімге деген тартымыс өте төмен болды. Мен жалпы институт бітірген кезде Москваға барып, екі бітіріп кинорежиссер боламын деген ойым болды да. Оны орысша жаздым тағы. Себебі қазақ фильм қазақша білмейді. Сол орысшасын жаздым. Adam's Question.